Арай Ізбай қызмет барысымен әлемнің бірнеше елін аралап көрген, дүние жүзінің небір көз тартар аймағына табаны тиген, ұшы-қиырсыз жаһандағы тамаша жерлерді қызықтаса да, ол үшін қажылық сапардың жөні бөлек. Қазір ол жаратушы алдындағы парызы орындалар күнді тағатсыз күтіп жүр. Алыс жолға жиналудың да өзіндік себептері бар. Жалпы менің ойымша, Асқар Тәуәке, мен бауырымдағы бұлақ ананы Меккеге арқалап бару, жаңағы біздер үшін, кез келген мұсылман баласы үшін бұл бірден бір парызымыз. Қазақ айтады ғой, атадан тал қалғанша мал қалсын, жоқ, керісінше екен. Атадан мал қалғанша тал қалсын дейді. Сол секілді әрбір азаматтың қоғам алдындағы парызы бар, ел алдындағы парызы бар, мұсылман ретінде парызы бар. Сондықтан да менің ойымша негізгі баруымның себебі осы. Дінде атаны разылығын алудың сауабы мол, ал қажылық әр мұсылманның ағадал парызының бірі. Жауапты да сауапты істің әр минутын құлшылықпен, дұға тілекпен өткізудің нығметі зор. Бұл бағытта ниет еткен әр адамның ескерер міндеттері де аз емес. Қажылық бұл әрине мұсылмандар үшін исламдағы 5 парыздың біреуі. Яғни жылдың белгілі бір мерзімінде, Зилхиджа айының алғашқы 10 күндігінде барлық мұсылмандардың қасиетті Меккеге барып, сол жерде діни рәсімдерін орындау мәрәсімі. Бұл жерде әрине ең басты мәселе, енді бұл шариғаттағы, исламдағы 5 парыздың біреуі болғанмен, бұл жағдайы бар, әл-ауқаты барларға парыз. Яғни қажылыққа бару үшін де адамның рухани жағымен қатар материалдық жағы да болуы керек. Қажылық сапардың адамның жеке басына тигізер пайдасы қисапсыз. Мысалы, шынайы тәубеге келуге көмектесуі, күнәларды жоюы, жан дүниені тазартып, кіршіксіздікке, ықыластылыққа, өмірді жаңадан бастауға жетелеуін айтуға болады. Бастысы ол иманның кемелденуіне жол ашуға тиіс. Исламның 5 парызының бірі қажылық. Бұл барлық адамға бірақ парыз емес. Адамның жағдайы жететін болса, бала шағасы тоқ болса, барып келгенше бала шағасы қиналмайтын жағдайда болса, қарызы жоқ сондай адамдар яғлат қажылыққа баруға оған парыз болады өмірінде бір рет. Ең бірінші қажылық деген ол туризм емес. Қажылық үлкен ол Алланың алдына, Алла Тағаланы шақырды дейді халқымыз. Қажылыққа нәсіп еткен адам Алла бізді сіздерді шақырды дейді. Алла Тағала нәсіп еткен адам барады екен де, қаншама айтпесем бай адамдар бар әлемде, қаншама не, бірақ қажылыққа бару нәсіп болмайды. Сол үшін қажылыққа баратын адам ол үлкен Алланың алдына барады, Алла Тағаланың қасиетті Мекке Мәдинасына барады, Алла Тағаланың қасиетті пайғамбарымыздың жүрген жеріне, пайғамбарымыз сахабалардың жаңағыдай басқан іздері қалған жерлерге барады, қасиетті жерлерге. Сол үшін адам ниетін дұрыстау керек. Екінші, қажылыққа барғанда белгілі бір деңгейде қазір кезде технология қанша дамығанмен көп адам болғандықтан, біраз уақыт жалғасатын болғандықтан осындай 5-6 миллион адамның арасында ешқашан түспейді адам. Мұнда 5-6 миллион адам Мекке Мәдинадағыдай қажылық уақытынан да еш жерге жиналмайды. Қажылықтың екі түрі бар. Үлкен қажылық және умра құлшылық. Екеуі де бір жерде жасалғаны мен бір-біріне ұқсамайды. Қажылық та, кіші қажылық та Меккеге сапармен басталып, ихрам кию, Қағбаға тауап ету, Сафа мен Маруа жоталары арасында жүгіру және шашалу секілді бірқатар діни ғұрыптармен ұштасады. Алайда бұл екі құлшылықтың аздаған айырмашылықтарын біле жүрген абзал. Хижри жыл санауы бойынша Зүлхиджа айының 8-ді, 9-ді, 10-ді, 11-ді күндері атқарылатын негізгі құлшылық болып табылады. Бұл парыз амалына кіреді. Ал умра қажылығы жылдың кез келген мезгілінде зиярат жасайтын құлшылықтың түрі. Бұл жерде умраның өзіндік ерекшелігі бар. Бұл сүннет амал болып табылады. Ал қажылық, үлкен қажылық, ол парыз. Оның ішінде өзінің парыздары бар. Ал христиан дінінің дәстүрлері діни мерекелерде көрініс табады. Исаның қайта тірілуі немесе Пасха олар үшін басты мерекелердің бірі. Сонымен қатар ғибадат сапары да христиан қауымында қастерлі парыз. Дегенмен жалпы сипатында елеулі өзгеріс бар. Одним из толпов ислама является священный хадж,
который должен совершить каждый мусульманин в своей жизни. Ислам дінінде бір топ адам қажылыққа барады. Ал христиан дінінде аталған парызды бәріне орындау міндеттелмеген. Оның тек ғибраттық мәні бар. Ғибадат етуші жандар қасиетті жерлерді өз көзімен көріп, рухани жағынан толысуы мүмкін. Құлшылық ететін адам жұмысын басқа да тіршілігін тоқтата тұрып, басқа бір тылсым әлемді сезінеді. Мысалы, Грекия жерінде қасиетті Афон тауы бар. Бұл жартылай арал. Онда 20-ға жуық монастыр орналасқан. Барушылар бірнеше күн күйген өмірді ұмытып, алаңсыз құлшылық жасап, жаратушыға оңаша тәубетімен айналысады. Вот несколько дней провести в тишине, в молитве. Қажылық үшін мұсылмандардың Мекке Мединені бетке алатыны секілді католик шіркеу заңдылығы бойынша белгілі бір қасиетті жерлер таңдалады. Бұл ғибадат сапары экскурсия емес, рухани толысу, кемелдікке ұмтылу амалы. В католической церкви есть, кроме этих, значит, Святая Земля и вот Рим, еще есть два или три очень важных. Католик шіркеуі бойынша 2-3 басты ғибадат жасайтын орындары бар. Ол Иисус Христостың анасы, Мәриямның ұлттық ғибадатханасы. Ол біздің рухани анамыз. Ислам дінінде де Мәриянаға деген құрметпен қарайды. Олар да Мәрияны әулиеге балайды. Католик мәдениетінде Иерусалим, Рим, Фатима, Лурд жерлеріне негізгі ғибадат жасалатын орындар. Ғибадат сапарына әркім өзінің жеке ниетінен барады. Ол үшін адам жолындағы барлық қиындықтар мен кедергілерді жеңуге тиіс. Әр жылы бұл аймақтарға бірнеше миллион адам барады. По численности это Лурд. Қажылық жеті ұйымдастыру мен үйлестіру міндеттерін талап ететін ауқымды жұмыс. Осы бағытта Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы құрамында 1994 жылы қажылық бөлімі құрылған. Көптеген қиыншылықтар қажылық сапарды ұйымдастыру барысында басқарманы айналып өткен жоқ. Нәтижесінде қажылықты ұйымдастырудың әлемдік тәжірибесі негізге алынып, заман талабына сай жаңа үлгіде жұмыс істеле бастады. Негізгі атқаратын шаруасы жалпы қажылықты ұйымдастыру. Бас кезінде діни басқарма қажылыққа ниет еткен азаматтарды алып барып, алып келуді өз айналысқан, бірақ 2000 жылдан бастап қажылардың санының көбеюінен бұл жұмыстарды ұйымдастыру, қажылықты ұйымдастыруды жекелеген туристік фирмалардың қолына тапсырды. Сол кезден бастап сол туристік фирмалардың жұмысын қадағалап, олардың үйлестіру жұмыстарын бақылап, сол тірліктермен айналысып келе жатыр. Әрбір қажының, қажылыққа ниет еткен қажының жеке бас қауіпсіздігіне туристік фирма өкілдері жауап беретін болса, ал азаматтарымыздың, отандастарымыздың оның рухани таза болып барып қайтуы, рухани толық күйде қажылыққа аттануы, діни сауатты болып аттануын барлығын ұйымдастыратын осы мешіт имамдары және діни басқарма қызметіне қаралады. Одан бөлек жаңында естіп жатырмыз, енді белгілі бір деңгейде әрбір мұсылман еліне квота беріледі екен. 3000-4000 ба, бір санын нақты білмеймін. Сол квота бойынша кім оған лайықты, лайықты емес екен, кім анықтайды, осындай бір сұрақтар бар. Бұл қажылыққа, Қазақстанға бөлінген қажылық орындарын квота деп аталады, әлемдік стандарт. Бірақ біздің қазақ ұғымында квота деген нәрсе бір тегін нәрсе сияқты елестетеміз де біздің азаматтар. Бірақ бұл әр мемлекетке бөлінетін шектеулі орындар. Әр мемлекеттің өзінің мұсылмандық пайыз көрсеткішіне байланысты беріледі. Бізде мысалы, Құдайға шүкір, бүгін 19 миллион халық болатын болса, оның 70% мұсылман, яғни 10-11% мұсылман болатын болса, бізге 10,000-ға дейін орын алуға мүмкіншілігіміз бар Қазақстан тарапынан. Бірақ өкінішке орай бізде әртүрлі себептерге байланысты 5,000-ға дейін ғана алғанбыз кезінде. Осы жақын арада былтыр алдыңғы жылдар 3,000-3,500 көлемінде алып отырмыз. Қажылықты ұйымдастыру үлкен жауапкершілікті талап етеді. Құлшылық сапарының қазақстандықтарға қолайлы болуын діни басқарма жүзеге асырады. Отандастарымыздың рухани қауіпсіздігін қамтамасыз ету айрықша маңызды. Бұл мақсатта қажылық маусымы кезінде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы білікті мамандарынан дін саласындағы өкілетті мемлекеттік органдардың және медицина қызметкерлерінен тұратын Қазақстан қажылық миссиясы құрылады. Ол үшін біз жыл сайын әр туристік фирмаға діни басқарманың қызметкерлерінен, имамдардан, ұстаздардан арнайы білікті
осы қажылықтың қыр-сырын жетік меңгерген мамандарымызды әр туристік фирманың құрамына бөліп береміз. Қажыларға жан-жақты түсіндіру жұмыстарын жүргізеді, уағыз насихатын жасайды, құлшылықтың орындау қағида шарттарын түсіндіреді. Оған дейін де біз қажылыққа аттанбас бұрын сол қажылыққа ниет еткен азаматтармен, отандастарымызбен жұмыс жасаймыз. Бірыңғай форма қажылық маусымында миллиондаған халықтың арасынан отандастарымызды оңай ажыратуға, қажылық рәсімдерді орындау кезінде олардың бір-бірінен адасып қалмауына септігін тигізеді. Қасиетті Мекке жеріне баруды арман еткен әр мұсылман үшін қажылық рухани мереке деуге болатындай. Өйткені кәмелетке толған жасы да, жасамыс та жылына бір ғана мәрте берілетін мүмкіндікті зая кетірмеуге тырысады. Сол себептен де көпшілік үшін қажылықтың құны маңызды. Биыл әлемдік пандемияға байланысты Сауд Арабиясы өз шекараларын жапты. Оған дейін умра қажылық бағасы 400 мың теңге көлемінде болған. Қазір карантин уақыты ұзарғандықтан қажылық амалдарына ешқандай қозғалыс жасалып жатқан жоқ. Ал үлкен қажылық былтыр 4,5 мың ақш долларынан басталған. Қажылық бағасының жоғары төмендігіне қарамастан Меккеге барып қажатанып жатқандар аз емес. Солардың бірі қоғам белсендісі Яннат Низамуддинова. 65 жастағы зейнеткер осы уақытқа дейін қасиетті сапарға 4 мәрте барып қайтқан. Қажылыққа 4 рет барғаным, енді бір жақтан мен ата-анама бардым. Ол енді ата-ана деген біздің бірінші Аллахты қарай, екінші ата-ана. Солай болғаннан кейін анамыздың аяғы астында жұбақ деп айтады ғой. Солай болғаннан кейін менің өзімнің үлкен борышымды істеп келдім, Аллах тағала қабыл етсе, сол деймін екіншіден. Үшінші, бір туған сіңілім, үлкен апайым қайтыс болғаннан кейін, енді пенсияға шығып бір ғана жыл тұрды. Енді үш неме бара алмады, көре алмады. Мен оны сағынып көп жыладым, енді оның сестрам үшін барып, Аллах тағала алдында кешірімді сұрап, Аллах тағала қонақтарын сіңілімді кешіріп, жақсы жерде болсын деп, енді дөртіншісі, біріншісі өзім туралы. Солай болғаннан кейін, қажылыққа барғаннан кейін сағынасың. Онда басқаша барды. Дүниеңді ұнатасың, еліңді ұнатасың, баладарыңды ұнатасың. Бірінші екі аптада, как будто басында, білмеймін, бір неге солнышта болған сияқты, космоста болған сияқты боласың. Сонан есіңе келіп, барында жинап, барында қалыпқа келеді. Ол басқа жер, ол қасиетті жер. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының жазбаларына сүйенсек, бұл қазақ-қазақ болғанда, бұл қазақта қажыға ілкі бастап барған Уақ Нүркенбай екен айтылады. Нүркеннен соң екінші қажыға барушы Күлік Самай Сопы. Бұл қазақтан үшінші қажыға барушылар қатарында Тобықты Құнанбай, Айдабол Қыйшыл Қыстаубайдан бастап көптеген қажылардың есімдері аталады. Қажылардың бір қауымы Меккеде көз жұмса, енді бірі ұзақ уақыт жол жүріп елге оралған. Қазір бәрі өзгерді. Қалтаңыз көтерсе қажылыққа бір емес, бірнеше мәрте баруға болады. Жалпы бұл қажылыққа бірнеше мәрте аттану жөнінде бүгінгінің белсенділері не дер екен? Белгілі блогер Самат Нұртаза қажылыққа әлденеше рет баруға болмайтынын, қажы көбейсе де қасиет көбеймейтінін айтады. Сол 30 рет барғанша мүмкін 2-3 рет барып қалған 27 саяхаттың ақшасына мүмкін көрші қолаңына, жетімдер үйіне, қарттар үйіне көмектессе әлде қайда мүмкін сауабы молырақ болар ма еді деген өзімнің ойым бар. Қоғамда неге қазір соңғы кезде атеистер көбейіп бара жатыр? Себебі атеистердің көбейіп бара жатқан себебі біз көптеген шенеуніктерді, шоу-бизнес өкілдерін көреміз. Меккеде, Мединада жаңа қажылық жасап атыр тағысын тағы. Бірақ та олар сол жақтан қайтып келгеннен кейін олар сол бұрынғы өмірінен өзгермей, сол бұрынғы өмірін қайттан бастап жатады. Кейбіреулері енді барлығы демей-ақ қояйын, бірақ кейбіреулері қайттан ішімдікке салынады, мысалы жаман жүріске жүрінеді. Оның барлығын халықтың көзінен таса кетпей, халық оның бәрін көреді. Сол көргеннен кейін ойлайды, қажылыққа барып келгені осы ма, мұсылман болғаны осы ма дейді де, діннен көңіл қалады.
Мәшкүр Жүсіп Жан Темір Қажы дастанында Мекке Мединеге барушыларды екіге бөліп қарастырған. Оның бірі қалашы мен базаршы болып, зат алып мәз болушылар да, екіншісі шын ықыласымен Құдайға құлшылық етушілер. Ал алаш ардақтысы Әлихан Бөкейхан Мұғалімдер жиналысы атты мақаласында 10 облыстан 2500 қазақ Меккеге қажылыққа барады. Солардың әрбірі орташа есеппен 500 сом ақша жұмсайды. Егер сол 500 сомның ең құрығанда 10 сомын балалардың біліміне жұмсаса, жалпы білімге салынған ақша көлемі 25 мың сом болар еді ау деп жазады. Өзі күнделікті өмірде шариғат ұстанымдарынан алыс жүрген адамдар ол жаққа барғаннан кейін халық оны үлкен қасиетті орынға барып келген бір рухани тұлға деп одан үлгіні алу керек қой. Ал өкінішке орай керісінше болады бізде. Кейбір азаматтарымыз барып келгеннен кейін шариғаттың талаптарын мүлдем ұмытып кетеді. Болмаса мен қажымын, маған төрден орын беріңдер деген сияқты тәкаппарлық бір кісілік пайда болады. Мүмкіндік болса қажылыққа барудың нығмет ырзығы көп. Десек те сол жандардың көршілердің шетін тамағы жоқ болуы мүмкін. Аш отырған көршінің қарнын тойдырып, киімін көгетсеңіз, бұл да абзал іс. Дін тарихында ойымызбен тамырлас келетін мысалдар да жеткілікті. Үндістан мемлекетінде бір кезде бір кісі қажылыққа барам деп 10 шақты жыл ақшасын жинаған екен. Біраз ақша жинап, одан кейін қажылық уақыты келген кезде жанындағы туыстары сырқаттанып, көршілеріне көмек керек болып, сондай жағдай болып қалған екен. Арманы болған қажылыққа барам деген, бірақ арманын өзін болашақта орындайым, Алла қаласа, келесі қажылықта қайтатын бір мүмкіндік болар. Мына қазіргі қаражатымды мен мына өзімнің қазіргі ең мұқтаж жандарға берейін деп сөйтіп әйелмен кеңесіп, сонда шешімге келген екен. Біраздан соң қажылыққа барған адамдар, сізді көрдік ағай, Меккеде қажылығыңыз жақсы өтті ме деп, о кісі таңғалып айтты, қашан көріндер, қалай көріндер. Сізді көрдік, сіз алдымызда жүрдіңіз, шақырдық, бірақ естімедіңіз. Сіздің қажылығыңыз қабыл болсын, сапарын сәтті өтті ме деп сұраған екен. Сонда ана кісі толғанып жылап жіберген екен, себебі Алла Тағала қайырымдылығын қажылық ретінде есептеген екен. Қажы деген құрметті ат алған азаматтар көркем мінезімен, адалдығымен, әділдігімен өзгелерге үлгі болуға тиіс. Себебі бұл тек парыз ғана емес, адамның ғұмырына әсер ететін игі амал. Қажылық сапарға бару, борышты орындау адам жанын ізгілендіреді. Оған көз жеткізген жандар да бар арамызда. Кезінде қатып қалған Совет үкіметін көрген үлкен ақсақалдар болды да. Біз осы жаңа самолетке мінбей тұрып жаңа ұшаққа жиналамыз ғой. Жиналып, жиналыстар болды, нағылды сөгез деген адамдардың жүріс тұрыстары, енді паңдық, тәкаппарлық неше түрлі нәрсені көресіз да. Алдым қажылыққа барып, бүкіл құлшылықтарын жасап, тауап жасап, Мина, Мүзделифа деген жастарда жатады. Кәдімгі бір атаның баласындай палаткілерде. Қаншама осы қиыншылықтардан кейін, осы құлшылықтардан кейін уағыздар тыңдай, жаңа үлкен-үлкен қаншама қатып қалған кезінде Совет үкіметінің атеизммен өскен кісілер қандай өзгергендігін, жүздерін нұрланғандығын, көздерінен жас алып, бауырым деп жаңа бір атаның баласындай сондай бір қарапайым кейіпке кіргендігін мен өз көзіммен көрдім. Сол үшін қажылық ол Алланың шынымен де үлкен бір адамға берген сыйы. 2018 жылдан бастап Қазақстан қажыларының электронды тіркеу базасы іске қосылған. Бұл база жыл сайын жаңа және бұрынғы қажылармен толығып отырады. Базада қажыға барып келген отандастарымыз жайлы толық мәлімет пен жеке суреттері беріледі. Қажылыққа барып келген кез келген азамат Hajj.kz порталы арқылы жүйеге тіркеле алады. Қажылық, ғибадат сапарлары адал еңбекпен, таза болмыспен орындалатын құлшылық. Бұл үрдіске титтей де жат ниет араласпағаны жөн. Қасиетті парыз адамды рухани кемелдендіріп, тәубаға жетелей, жаратқан әр пендесіне қабыл болар қажылықты нәсіп етсін.